Абай Шәкәрім Мұхтар дүниеге келген киелі өлке Абай ауылдандағы тарихи мәдени нысандарға қамқорлық қажет. Мәселен, жыл 12 ай туристер ақылатын Қоңыр әулие үңгірі, Құнанбай қыстағы мен оның ұрпақтары жерленген қорымға апаратын жол жөнделмеген. Жаңадан құрылған Абай облысының әкімі алғашқы жұмыс сапарын Абай ауданынан бастады. Ұлы ақынның әкесі Құнанбай Өскенбайұлы мен оның әулеті мәңгілікке тұрақтапқан Ақшоқының бүгінгі кейпі осындай. 2 жыл бұрын хакімнің 175 жылдық мерейтойы аталып өтілгенде бұл жер абаттандырылған. Сол кезде жаңа музей бой көтерген. Алайда қорымға апарар 20 шақырым асфальтталмаған. Жарық та жоқ. Бұл біздің Құнанбай музейі негізінде осы ішкі туризмнің дамуына үлкен әсер етіп тұрған жағдайы бар. Өйткені біздің еліміздің түкпір-түкпірінен, алыс жақын шетелден Жидебайға келушілер, Қоңыр әулиеге барушылар өте көп. Болашақта осы жерге электричество тарту мәселесі қолға алынған. Алдағы уақыттарда осы жаңа облыстың жаңағы пәрменімен бұл жерге жарықта мынау орталық 220 вольт келіп қалады деген үмітіміз бар. Туристер жиі келетін Қоңыр әулие өңіріне баратын жолдың жағдайы да мәз емес. Жыл сайын мыңға жуық адам қызықтауға, тәуетуге келетін мәдени нысанның жолының жөнделмегеніне 35 жыл болған. Жергілікті тұрғындарды жер мәселесі де алаңдатады. Бұрынғы семей полигонына қараған жерлер әлі күнге дейін ауыл шаруашылығы мақсатында пайдалануға берілмей отыр. Тең жартысын халық шаруашылығына береміз деп айтылғалы 5-6 жылдың жүзі болды, бірақ әлі шешімін таппай келеді. Осы мәселені кеше үлдетпей, оның зиянды емес пайдаға мал шаруашылығын пайдалануға болатын жерлерін тездесіп шешіп, заң шығарып, соны халықтың пайдалануына берсе, онда мына мал өсіруге шаруалардың өзінің істерін әрі қарай жылжытуына көп көмек болар еді. Өңірдегі тарихи мәдени ескерткіштерге де ерекше қамқорлық қажет, дейді жергілікті зиялы қауым өкілдері. Республикалық музейдің де үлкен шешілмей жатқан мәселелерін айтып жатырмын. Негізінде мазмұны бойынша 80 жылдық тарихы бар Абайдың Жидебай бөрілі тарихи мәдени бұл музей қорығын ұлттық статус алса деген ұсыныс айттым. Талай жұмыстарымыз алдымызда бар. Жаңағына жиында да көтерілген мәселелер бар. Пионер лагерін салу керек деп айтып отыр. Жолдарын жөндеу керек. Бұл жұмыстарды біз қарастырамыз. Ең біріншіден қаржы көздерін нақтылау керек. Бүкіл жобалық сметалық құжаттамаларды сондықтан бұл жұмысқа кірісеміз. Облыс әкімі балаларға арналған демалыс орнын салу мәселесін жақын арада шешуге уәде берді. Ауданда құны 370 миллион теңгелік сауықтыру лагері бой көтереді. Азамат Қасым, Әсем Өтешева, Берік Жобалайұлы, Хабар 24, Абай облысынан.